Егемен еліміздің келеулі мерекесі қарсаңында Қызылорда облысында жаңа кәсіпорындар жұмысын бастады. Олардың қатарында әк, фосфальт, асфальт-бетон және шыны пластикалық құбырлар шығаратын зауыттар бар. Таяуда өңірдің өндіріс саласы тағы бірнеше кәсіпорынмен толығады. Дәл қазір бізбен осы облыстағы тілшіміз Қамбар Бекенов тікелей байланысқа шығып тұр. Қамбар, қайырлы күн. Заманауи өндіріс ошақтарының бағыт-бағдары мен әлеуеті қандай? Қайырлы күн, мөлдір. Тәуелсіздіктің туы тігілген мереке қарсаңында Қызылорда қаласында екі өндірістік нысан өз жұмысын бастайды. Соның бірі біз тұрған ет комбинаты. Бордақылау алаңы мен мал сою цехы бар кешенде жаңа 15 жұмыс орны ашылады. Аумағы 5 гектарды құрайтын алаңда 1,5 ірі қара бордақыланбақ. Мал азығын сақтау қоймасы мен арнайы зертхана агроталаптарға сай салынған. Мұнда ауысымына 50 бас түлік сойылады. Жалпы жобаның құны 381 миллион теңге. Оның 138 миллионы Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы тарапынан тартылған инвестиция. Ет өнімдерін өткізу және экспорттық жоспар жөнінде серіктестік басшысынан сұрап білген едік, сұхбатқа зер салсақ. Негізі Иран мемлекеттеріне, сосын араб мемлекеттеріне экспортқа шығару көзделіп отыр. Қазіргі бірінші мақсатымыз бұл Евразиялық союзға кіруіміз, кірдік, халал сертификатын Астанадан алдық, малайзийский сертификаттың қолымызда қазір отыр. Осы сертификатқа байланысты мұсылман елдерінің барлық елдеріне біз экспортқа мүмкіндік алып отырмыз. Сондай-ақ бүгін шыны пластикалық құбырлар шығару зауыты да алғашқы өнімін нарыққа ұсынды. Кәсіпорын жылына 120 мың метр өнім өндіріп, ішкі сұранысты толық қанағаттандыруды жоспарлап отыр. Айта кетсек, бұл құбырлардың 90% өңірге Ресей мен Қытайдан тасымалданатын. Шыны пластикалық бұйымдардың негізгі қолданушылары мұнайгаз компаниялары. Отандық тауардың бағасы да шетелдік өнімдерден арзанырақ болмақ. Алаштың азаттығы тойланатын айтулы күнде сондай-ақ Арал ауданында асфальт-бетон зауытының тұсауы кесілсе, жаңақорғандық кәсіпкерлер әк шығару зауытын іске қоспақ. Әзірге айтарым осы, мөлдір. Рахмет, Қамбар. Қызылорда облысынан бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Қамбар Бекенов болатын.